Баршаңызға қайырлы күн, каналға қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте дәмді ұйғыр самсасын жасаумен бөлісетін боламын. Ендеше видеоның соңына дейін көріп, менімен бірге болыңыздар. Бізге қажет ұн, сметана, тұз, жұмыртқа және сары май керек болады. Ең алдымен осылай ұнымызды електен өткізіп алатын боламыз. Морозилниктен шыққан сары майымызды үкіштің көмегімен немесе осылай мен сияқты пышақтың көмегімен турап салсаңыздар да болады. Майымыз морозилникте тұрғанын қамырымыз өте дәмді болып шығады. Майымыз бен ұнымызды осылай қолмен бір араластырып біріктіріп алатын боламыз. Осындай нәзік крошка шығады. Келесі осы ұнымызға құятын сұйықтық дайындап алатын боламыз. Ең алдымен 2 жұмыртқаға 1 шай қасық тұзымыз саламыз. Жақсылап араластырып алатын боламыз. Келесі 100 грамм сметанамызды салатын боламыз. Бұл жерде менде 20% сметана. Осының барлығын жақсылап араластырып алатын боламыз. Енді осы сұйық массамызды ұнымыздың үстінен құйып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Артық ештеңе қосудың қажеті жоқ. Осылай барлығын қолымызбен біріктіріп илейміз. Бізде осындай жұмсақ, нәзік қамыр шығады. Енді осы илеп алған қамырымызды пленкаға салып, холодильникке жарты сағатқа тұндыруға демалғанша қойып қоятын боламыз. Міне біздің қамырымыз осындай болып шығады. Қамырымызды холодильниктен шығарып, пышақтың көмегімен 2 бөлікке бөліп алатын боламыз. Бір бөлігін пленкаға салып, бір шетке қойып қоятын боламыз, ал екінші бөлігін осылай ұн сүйе отыра жаятын боламыз. Біздің қамырымыз өте нәзік, әдемі болып шығады. Осылай жұқалап жаятын боламыз. Міне біздің қамырымыз дайын. Осы қамырымыздың арасына ұн сүйіп, арасын орап, шетке қойып қоямыз. Оны сепкен себебіміз бір-бірімен қамырлар жабысып қалмау үшін. Ал енді екінші қамырымызды дәл солай жұқалап, ұн сүйіп, жайып шығатын боламыз. Келесі қамырымызды жайып алған кейін үстіне ертілген сары майымызды тегістеп жайып шығатын боламыз. Енді осының үстіне бірінші жайылған қамырымызды төсейміз. Барлығын бір-біріне келтіріп, осылай біріктіріп төсейтін боламыз. Оның үстіне тағы ерген сары майымызды тегістеп жағып, шығып, және осылай қамырымызды тығыздау етіп, рулет секілді орап қоятын боламыз. Енді осы қамырымызды пленкаға салып, холодильникке 4 сағатқа немесе 1 күнге қалдырсақ та болады. Енді келесі салмамызды дайындайтын боламыз. Бізге осылай тартылған сиыр еті, картоп және пияз керек. Ең алдымен осы фаршымызға, яғни пиязымызды, картопымызды салатын боламыз. Дәміне қарай тұз, неше түрлі дәмдеуіштерді салып, соңында 1 ас қасық сұйық майымызды салсақ, дәмі өте керемет болып шығады. Міне қасықтың көмегімен осылай бір араластырып, тағы да қолдың көмегімен осылай тағы да жақсылап қысып араластырып алсақ болады. Соңына дәміне қарай бұрыш қосатын боламыз. Тағы бір араластырып. Міне біздің салмамыз да дайын. Келесі холодильниктен шыққан самсамыздың қамырын шығаратын боламыз. Кішкене ұн сүйіп, осылай бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Қалғанын пленкаға салып, холодильникке қойып қойдым. Жаюға ыңғайлы болатындай осылай қолмен басып тегістеп алатын боламыз.
Қамырымыздың құрамында сары май болғандықтан тез еріп кетеді. Сондықтан осылай алдын ала дайындап, жаятын бөлігін ғана пайдаланатын боламыз. Ал қалған тоңазытқа салып қойсаңыздар болады. Қамырымызды жаюға бастаймыз. Осылай ұнды себелеп, оқтауын қатты баспай қамырымызды жайып алатын боламыз. Осылай салмамызды саламыз. Осылай салмамызды сала отыра, екі шетін осылай қысып біріктіретін боламыз. Міне видеода көріп тұрғандарыңыздай қамырымыздың бірінші шетін басып, шыққан ұшын қайтадан ішке қарай кіргізіп, самсамызды түзетін боламыз. Міне осылай барлық самсамызды түйіп алғаннан кейін формамызға салып, жұмыртқаның сарыуызын жағып, щетканың көмегімен келесі күнжут, ақ күнжутты осылай бетін әсемдеп сеңіздер болады. Келесі пешімізге 180 градуста 25-30 минутта пісіріп алатын боламыз. Міне біздің самсамыз да дайын. Көріп тұрғандарыңыздай самсаларымыз әдемі болып шықты, дәмі деген керемет. Қамыры жұмсақ болып шығады. Видеоны ұнаса каналға тіркеліп қойыңыздар. Рахмет.